Баян басқаратын орталық талай таланттың жұлдызын жаққанымен продюсердің қуанышына ортақтасуға келген шәкірттері санаулы ғана. Бұл кешке Жанар Дұғалова, Мөлдір Әуелбекова сынды экс-кешуліктер шақырылмаған секілді. Ал ұстазымен қарым-қатынасы тәуір қыздар Алагөзоваға алғысын айтуға әзір. Бұл кеште Баянның кешудегі тұңғышы Анель Аринова, Алтын Құрамның Айдана Меденова да жүр. Тағдыр ұқсас Жұлдыз Өмірғали мен Ақбота Сейітмағамбет те осында. Сондай-ақ аталған Гелзбентті 2018-дің соңына дейін ән салған Назым Әбілдина да келіпті. Алагөзованың меншікті мерекесінде бой көрсеткен шәкірттердің тілегі тек алғыс. Өйткені өздері түлеп ұшқан продюсерлік орталықтан олар толағай тәжірибе жинады. Жинағы продюсерлік центрде жұмыс істеп көрдім басқа, мысалы, содан кейін осындай үлкен мектепті мен қыздарға да тілеймін. Баянның мектебінде тәлім алған арулардың барлығы жұрттың назары мен қазынеттің талқысынан тыс қалған емес. Экс-кешуліктер өнер жолы арқылы өмірдегі серіктерін де жолықтырды. Негізімен өнер адамға тұрмысқа шықпайын деген кішкентай кезінде, бірақ енді алла тағаланың қалауымен енді жолдасым өнер адам болды. Енді бір жағынан дұрыс болыпты, өнер адам болған өзіңді қолдайды, түсінеді, қызғанбайды, артық әңгіме айтпайды. Егер түсірілім алаңынан кетіп бара жатқан кезде бір ауыз айтасың, жан, мен кетіп бара жатырмын, бүгін съемка болды, ештеңе демейді. Ал егер өнер адам болмаса, қызғаныш болуы мүмкін, ұрыс керіс болуы мүмкін. Баян мен Бағым кешью тобынан бөлек жеке әнші ретінде де талай жобаларды жұртқа таныстырды. Жұлдызды фабрикадан Әсем Жакетаева, Сая Оразғалиева, Жания Журинская, Ерке Смахан және Жарқынай Ханайым сынды сылқымдар үлкен сахнаға жолдама алды. Көп нәрсе берді, өзіме деген сенімділікті берді, ең бастысы әртіс адамға керек нәрсе. Және Бағым мақсатынан білетін білімін, өзінің білімімен бөлісті деп айта аламын.